Енді жаханнан азкем ақпар. Үндістанда жолаушылар пойызы шойын жолдан шығып кетіп, 4 адам көз жұмды. Тағы 70 кісі жараланған. Олардың 31-і ауыр халде ауруханаға жеткізілді. Қайғылы оқиға Бихар штатындағы Рагунатпур бекетіне жақын маңда болған. Жергілікті билік өкілдерінің хабарлауынша, Нью-Дели Ассам бағытында келе жатқан пойыздың барлық 21 вагон жолдан шығып, екеуі аударылған. Вагондар арасында қалған жолаушыларды құтқару ісі әлі жүріп жатыр. Апат себебі әзірге белгісіз.